Қайырлы күн, құрметті әріптестер. Есімім Құдабаев Нұрдәулет Әлібекұлы. Нұрсұлтан қаласы номері 82-ші дарын мамандандырылған лицейінің ағылшын тілі пәнінің мұғалімі және аталған білім ордасында 7-ші сынып оқушыларының сынып жетекшісімін. Еңбек өтілім 8 жыл. Қаншама уақыт өтсе де, өзінің құндылығы мен өзектілігін жоймайтын маңызды бір мәселе бар. Ол жас ұрпақ тәрбиесі. Өйткені жас ұрпақтың өсіп жетілгенде қандай адам болып қалыптасатындығы оның ең әуелі алған тәлім тәрбиесіне байланысты. Ұлы ойшыл Әл-Фараби тәрбиесіз берілген білім адамзаттың қасшауы деп тәрбиені білімнен жоғары бағалаған. Осы орайда өз шәкірттерімді тәрбиелеуде ата-ана, ұстаз, оқушы үштігінің бірге жұмыс жасаудағы қалыптасқан жүйесінің маңызы зор деп ойлаймын. Оқушылармен өткізілетін әр тәрбие жұмысын ата-аналармен бірге ұйымдастырамын. Бүгін назарларыңызға ұсынғалы отырған танымды ашық тәрбие сағатымыз әр сөзінен үлкен ғибрат, өнеге, өмірлік үлкен сабақ алуға болатын қазақтың ұлы ақыны Абай Құнанбайұлына арналып отыр. Тәрбие сағатының мақсаты оқушыларға ұлы ойшылдың философиялық мағынасы терең даналық сөздерінің тәрбиелік мәнін түсіндіру. Ақын еңбектеріндегі асыл ойларды өмірде жүзеге асыруға, адамгершілікке, адалдық пен ізгілікке, білімді адамат болуға тәрбиелеу. Бүгін құрметті оқушылар, Қазақтың ұлы ақыны Абай Құнанбайұлының 75 жылдық мерейтойына орай ұйымдастырылып отырған Абай дана, Абай дара Қазақта атты ашық тәрбие сағатымызға қош келіпсіздер. Асыл сөзді іздесең, Абайды оқы ерінбе. Адамдықты көздесең, жаттап тоқы көңілге деп Сұлтан Махмұт Торайғыров ағамыз айтқандай, бүгін міне ұлы ақынның өмірі мен шығармашылығы туралы толық танысуды жөн көріп отырмыз. Ендеше ұлы ақынның өмірі мен шығармашылығы туралы қысқаша мәлімет алу үшін сиқырлы қобдишада жасырылған сұрақтарға жауап беріп көрейік. Ендеше сиқырлы қобдишамызды ашайық. Алғашқы сұрағымыз: Абай Құнанбайұлы қашан, қай өңірде дүниеге келді? Қазақтың ұлы ақыны Абай Құнанбаев 1845 жылы 10 тамызда Семей өңірінің Абай ауданындағы Шыңғыстау бөктерінде дүниеге келді. Өте жақсы, Диана, толық жауап бере алдыңыз. Келесі сұрағымыз: Абай қандай отбасында дүниеге келді? Абайдың ата тегі тәрбиеленіп шыққан ортасы тобықтының шынжыр балақ шұбар дос ауқатты отбасы болған. Әкесі Құнанбай, аға Сұлтан болыс болса, аталары Өскенбай, Ырғызбай атақты әйгілі билер болған. Жарайсыз, Мұрсат. Келесі сұрағымыз: Абайдың білімге құштарлығын оятқан кім екен? Білеміз бе? Абай жас кезінде ақ ерекшеленіп, ауыз әдебиетін, ертегі аңыздарды, ескі әңгімелерді, жыр қиссаларды ерекше деп қойып тыңдайтын болған. Әжесі Зере мен анасы Ұлжан жас Абайдың әдебиетке құштарлығын оятқан жандар деседі. Өте жақсы, Нұрдана, жарайсыз. Жалпы біз ұлы ақынымыз жайлы қысқаша мәлімет алдық. Ал енді қазақтың ұлы ойшылы жайлы толық мәлімет алу үшін келесі сілтеме арқылы өтіп, бейнефильмді тамашалайық. Абай Құнанбайұлы кім? Оны саяси қайраткер, ақын, жазушы, реформатор, аудармашы, сазгер, философ, ағартушы ретінде қалай сипаттайсың? Осы сұрақтарға жауап іздейік. Абай ақын, ағартушы, жазба қазақ әдебиетінің, қазақ әдеби тілінің негізін қалаушы. Абай философ, сазгер, аудармашы, саяси қайраткер. Абай орыс және еуропа мәдениетімен жақындасу арқылы қазақ мәдениетін жаңартуды көздеген реформат. Қазақтың бас ақыны Абай Құнанбайұлы. Онан асқан бұрынғы соңғы заманда қазақ даласында біз білетін ақын болған жоқ. Ахмет Байтұрсынұлы. Шын хәкім сөзің асыл баға жетпес,
Bir sözün mın jıl jürse dəmi getmez. Karadan, hakim bolğan sen deyjanın, əlemnin kulağınan əni getmez. Mağşan Jumabayev. Abay lebi, abay ödü. Abay tınısı, zaman tınısı, halıgın. Bugün ol ün, bizden de dünge qosılıp jağngırıp, jağla өріс алып тұр. Керемет, балалар, сіздер ұлы ақынымыз жайлы толық мәлімет алдыңыздар деп ойлаймын. Ендіше алған білімімізді тексеріп көрсек қалай қарайсыздар? Мұнда сіздерге бірнеше тапсырмалар берілген. Осы бейне материал бойынша ендіше сол тапсырмаларға кезек берейік. Дайын болайық. Алғашқы тапсырма: берілген ақпараттың ақиқат немесе жалған екенін анықтауымыз қажет. Абай 1886 жылы «Қыз» деген өлеңін жазды. Бұл жалған. Неге? Не істеп жалған болыс? Өткені 1886 жылы «Абай жаз» деген өлеңін жазған. Өте дұрыс, тексерек. Дұрыс жауаптарымыз келесі. Мұнда сіздерге конспект мәліметтер берілген. Жалпы біз жаңа видео материалдан қараған мәліметтерімізді және бірінші тапсырмадан алған ақпаратымызды осы жердегі ақпараттармен сәйкестендіріп тексерулеріңізге болады. Ендеше екінші тапсырмаға кезек берейік. Екінші тапсырмада Абайдың еңбектерін салаларға байланысты топтастыруымыз қажет. Яғни Абай кім болды бізде? Сазгер болды, жазушы болды деп айтты жаңа. Мен бастасам болады. Ендеше осы ақпаратты екінші тапсырманы орындайық. Және Мерей бастай қойыңыз. Абай ақын ретінде 1886 жылы «Жаз» деген өлеңін жазды. Жақсы. Келесі ақпаратты оқи қойыңыз, Жәмила. Абай Ескендір, Масғұт, Әзім туралы әніс поэмаларын жазды жазушы ретінде. Жазушы ретінде таңды. Аудармашы ретінде Лермонтов, Пушкин, Салтыков, Щедрин, Толстой сынды орыс жазушыларының шығармаларын ана тіліне. 1950-ші жылдары 50-ге жуық қара сөзден тұратын қиял прозалық шығармасын жазды философ ретінде. Философ ретінде. Жақсы. Соңғы ақпарат, Альбина. Абай шығармалары ақылы жастарды өнер білімге, ғылымға шақырды ағартушы ретінде. Ағартушы ретінде. Тексерек жауаптарымызды. Дұрыс барлық жауаптарымыз. Өте жақсы. Қай ақпаратты? Біз соңғы ақпаратты мағжан жұмалайтын белгіледік, бірақ тексермей кеттік. Сондықтан бізде осындай нәтиже көрсетіп тұр. Жақсы. Алған білімдеріңізді дәлелдей алдыңыздар деп ойлаймын. Толық мәліметті меңгергендеріңіз көрініп тұр. Сонысымен қалмай, Абай көптеген әндер жазған. Жақсы ән мен тәтті күй, көңілге түрлі ой салар, әнді сүйсен менше сүй. Ендеше кезекті әнге берсек. Өзімнің қарасы. Абайға дейін қазақ әдебиетінде болмаған үлгі ол Абайдың қара сөздері. Жалпы Абайдың қаншама қара сөздері бар, білесіздер ме балалар? Жалпы Абайдың 46 қара сөзі бар. Оның 46-шы қара сөзі аяқталмай қалған. Абайдың қара сөздері өзі өмір сүрген кезең ішінде, біз ішінде бағасы өте зор. Өте жақсы, дұрыс, жарайсыз. Қара сөз арабтың ғақлия деген сөзімен үндес, ғақлия көркем сөз, дана сөз, асыл сөз деген мағына біледі. Өте жақсы, жарайсыздар. Ал ендеше ұлы ақын Абай Құнанбайұлының ой саларлық мағынасы бар, ғибрат беруді көздейтін философиялық сұрауы басым көркем сөздерінің бірі 31-ші қара сөзін бірге талдап көрейік. Ол үшін сіздер берілген үшінші сілтемені қолданасыздар. 31-ші сөз. Естіген нәрсені ұмытпастыққа төрт түрлі себеп бар. Әуелі көкірегі байлаулы
берік болмақ керек. Екінші, сол нәрсені естігенде, я көргенде ғибратлану керек. Көңілдені тұшынып, ынтамен оғу керек. Үшінші, сол нәрсені ішінен бірнеше уақыт қайтарып ойланып, көңілге бекіту керек. Төртінші, ой кеселі нәрселерден қашық болу керек. Егер бір кез болып қалса, салым болу керек. Ой кеселдері уайымсыз салғырттық, ойыншы күлкішілдік, я бір қайғыға салыну, я бір нәрсеге құмарлық пайда білу секілді. Бұл төрт нәрсе күшті ақыл мен ғылымды тоздыратын нәрселер. Жақсы. Балалар, естеріңізде болса, біз Абайдың 31-ші қара сөзіне байланысты бейне түсірілім жасаған болатынбыз. Естіген нәрсені ұмытпастыққа төрт түрлі себеп бар. Әуелі көкірегі байлаулы, берік болмақ керек. Екінші, сол нәрсені естігенде, я көргенде ғибратлану керек. Көңілденіп, тұшынып, ынтамен оғу керек. Үшінші, сол нәрсені ішінен бірнеше уақыт қайтарып ойланып, көңілге бекіту керек. Төртінші, ой кеселі нәрселерден қашық болу керек. Егер кез болып қалса, салынбау керек. Ой кеселдері, уайымсыз салғырттық, ойыншы күлкішілдік, я бір қайға салыну, я не бір нәрсеге құмарлық пайда болу. Бұл төрт нәрсе күллі ақыл мен ғылымды тоздыратын нәрселер. Ендеше 31-ші қара сөзінде берілген, бізге таныс емес сөздер берілген болатын. Осы сөздердің мағынасын тауып көрейік. Уайымсыздық дегенді қалай түсінеміз? Еш нәрсеге алаңдамаушылық. Дұрыс, еш нәрсеге алаңдамаушылық. Келесі, салғырттық дегеніміз? Бір нәрсеге жай, салақ қараушылық. Бір нәрсеге жай, салақ қараушылық. Ой кеселдерін атап көрсете аласыздар ма? Ой кеселдері уайымсыз салғырттық. Ойыншы күлкішілдік, я бір қайғыға салыну, я бір нәрсеге құмарлық пайда болу секілді. Бұл төрт нәрсе күллі ақыл мен ғылымды тоздыратын нәрселер. Дұрыс айтасыздар. Яғни ой кеселдеріне біз ой алдырмауымыз керек. Ендеше бүгінгі сабағымызды қорытындылай келе, Абай кім болды? Бүгін Абай туралы біз нені үйрендік? Абайды қай қырынан таныдық деген сұрақтарға жауап беріп көрейікші және. Абай кім болды? Ағартушы ғылым. Ойшыл философ. Аудармашы. Аудармашы. Ұлы ақын. Сазгер. Жақсы. Ағартушы ғылым. Қоғам қайраткер. Енді әрқайсысын тоқталып кетейікші кәне. Абай шығармалары арқылы балаларды өнер білімге шақырды. Ол Абай, дара ақын және дана ақын. Қалдырған дәмді асыл сөздің парқын. Әр сөзі үлгі, өнеге, жанға сая, тілге жеңіл, жүрекке өте жақын. Өте жақсы. Барша қазақ баласы Абайды тануға білуге, Абаймен мақтануға тиіс. Жақсы. Ендеше Қасым Аманжоловтың надай өлең жолдары арқылы бүгінгі сабағымызды қорытындыласақ. Бұл күнге лайық алыпсың, ол күнге қалай сыйғансың? Бір өзің бүкіл халықсың, қалдырмай бәрін жиғансың. Жарылып кете жаздаптау, жырламай тынсаң жүрегің. Айтпаған сөзің азқаптау, бөлек бір туған кім едің? Атаның ұлы емессің, кешіре жатар Кеңгірбай. Халықтың ұлы боп өстің, Ибраһим демей деді Абай деп. Бүгінгі сабағымызда біз Мағжан Жұмабаев, Мұхтар Әуезов және Ахмет Байтұрсыновтың да Абайға берген бағасын білдік. Яғни Абайдың дара ақын, дана ақын екендігін бүгін сіздер білдіңіздер, сездіңіздер деп ойлаймын. Ол ақынның еңбектеріндегі ақыл және терең ойларды көңілдеріңізде бекітіп ұстайсыздар деген ниеттемін. Пайда ойлама, ар ойла, талап қыл артық білуге. Жұмысы жоқтық, тамағы тоқтық, азыра адам баласын. Еңбек қылмай тапқан мал дәулет болмас, қардың суы секілді тез суалар. Естілердің сөздерін ескеріп жүрген адам өз есті болады. Адам баласы адам баласынан ақыл, ғылым, ар мінез деген нәрселермен озады.
Одан басқа нәрсемен озын ғой дегеннің бәрі ақымақ.